Ал дәстүрлі түрде тамыз айының соңғы жексенбісінде өндіруші өнеркәсіп қызметкерлерінің кәсіби мерекесі шахтерлар күні атап өтіледі. Өңір аумағында тау-кен металлургия кешені саласының 150-ден астам кәсіпорны жұмыс істейді. Онда 16 мыңнан астам қызметкер еңбек етеді. Аймақ басшысы Ермек Маржықпаев еңбек ардагерлерімен және шахталық әулет өкілдерімен кездесіп кәсіби мерекелерімен құттықтады. Өңірде 51 кен орны орналасқан, оның 32-сі алтын өндіру нысандары. Кен емес пайдалы қазбалардың 342 орны бар. Оның ішінде сурьма 2 көмір кен орны. Облыста техникалық алмас қоры 100% құрайды. Ал республикалық алтынның 1/4 бөлігі және уранның 5%-тен астамы қоры біздің аймақта. Тау-кен металлургия саласы біздің өңірде экономиканың негізгі бағыттарының бірі. Бүгінде облыста 16 мыңнан астам адам, 150-ден астам ірі және орта кәсіп орындарында жұмыс істейді. Өз кезегінде олар қызмет аутсорсингі, геологиялық барлау, көлік қызметтері, тамақтандыруды ұйымдастыру және тағы да басқа сияқты мамандарды да жұмыспен қамтып отыр. Тау-кен металлургия кешенінің үлесі облысымыздың барлық өнеркәсібінің 50%-дан астамын құрайды. Кеншілер тау-кен индустриясын дамытуға қосқан үлесі үшін кенші даңқы 1-ші, 2-ші және 3-ші дәрежелі. Оған қоса еңбек даңқы ведомстволық марапатымен сондай-ақ алғыс хаттармен марапатталды. Марапатталғандар қатарында Елена Русалева да бар. 1988 жылдан бастап 35 жыл бойы Бестөбе кенті шахталарының бірінде жұмыс істеп келеді. Ол көлік тізгінін ұстағанына 33 жыл. Оның айтуынша ол өмір бойы жүргізуші болып өткен. Хотелось бы поздравить. Жерлестерімізді кәсіби мерекемен құттықтаймын. Мықты денсаулық, ашық аспан, қажымыз қайрат, өмірде сәттілік жолдас болсын деп тілеймін. Еліміздің барлық шахтерлері аман есен елдеріне жетіп отбасыларымен қауышсын. Іс-шара мерекелік концертпен жалғасты. Риза Гүлшаменова, Зарина Беккалиева, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат.